Саламатсыздар ма, оқушылар? Бүгін біз Гүлдерайым әнінің екінші шумағын үйренеміз. Алдыңғы сабақтарда біз бірінші шумағын және қайырмасын үйрендік. Енді екінші шумағында дәл бірінші шумағын тартылуын қайталаймыз. Бірақ сөздері өзгереді. Сөздерін бірге әндетейік. Бірден екінші шумақтан бастап кетейік. Жеті мен жетіні ұстаймыз. Жаз шықты жадыратып, мамыр айы әніне шырқай енді гүлдерайым. Шығады ащы даусым, әнге салсам, қарағым сен есіме алған сайын. Міне балалар, өздеріңіз көргендей, тартылуы дәл бірінші шумақтағыдай. Бірақ сөздерін буын-буынға мұқият бірге әндетіп үйренейік. Тағы да қайталайық. Жаз шықты жадыратып, мамыр айы әніне шырқай кетті гүлдерайым. Шығады ащы даусым, әнге салсам, қарағым сен есіме алған сайын. Тағы да қайталаймыз. Жаз шықты жадыратып, мамыр айым әніне шырқай кетті гүлдерайым. Шығады ащы даусым, әнге салсам, қарағым сен есіме алған сайын. Екінші шумағынан кейін бірден қайырмасын орындап кетеміз. Ахау гүлдерайым, күн мен айым, ұшарға қанатым жоқ, не қылайын. Міне балалар, бүгін біз Гүлдерайым әнінің екінші шумағын әндетіп үйрендік. Сау болыңыздар.